Иракта Масул қаласында әскери операция басталғалы 90 мыңнан астам адам үйлерін тастап босып кеткен. Бұл туралы көші-қон жөндегі халықаралық ұйым өкілдері хабарлайды. Айта кеткен жөн, шахарды содырлардан азат ету операциясы 17 қазанда басталған. Елді мекен Ирак пен Левант лаңкестік тобының астанасы саналады. Масулда жаудан тазарту шарасына ел әскерімен қатар күрд жасағы қатысып жатыр. Оларға ақш бастаған халықаралық коалиция әуеден шабуылдар жасап қолдау көрсетіп келеді. Қазір қалада 5 мыңға дейін экстремист болуы мүмкін деген ақпарат бар.